Бұл видео ешқандай мазақ емес. Ей, подписчиктер, прикол түсінетін шығарсыңдар енді, ё, прикол приколом встречайте, пожалуйста. Сәлем! Мен деген өзімнің баяғы прикольчик деген парақшамнан сендер маған фотошоптап бер деген фотоларды алдым и соларды бүгін фотошоптадым. Иә, «Фотошоп Таймс» рубрикасы оралды да, еще екінші версиясы. Мен сендердің қызық қызық фотоларыңды алдым и соларды фотошоптадым. Надеюсь, сендер довольны боласыңдар. Хотя маған мейлі, мен просто прикол үшін істедім соны. Ал жақсы, бірінші адамнан бастайық. Маған мұрт қойып, шашымды өсіріп, аузыма темекі салып қой, түсіндің ба? А, түсінсең, істе, давай. Так, міне, мұртыңды қойдық. Сенің де мұртың таныс екен да өзіңе, мына қазыңа ұқсай ма да. Еще, міне, шашыңды ұзын қылдық. А че, өзің ғой айтқан енді, шашыңды ұзын қыл деп. Енді не істеймін енді басқа? Өзің білші, просто герой қылсаң болды. Міне, енді сен супер геройсың. Қазіргі кезде герой әжелер мен аталар көмектеседі ғой. Ну а че поделаешь, міне, кітап оқытқызып отырсың әжеге. Шашымызды тікірейтіп, мұрт салып қой. Без проблем, брат, без проблем. Шашымды тікірейттім, әне андай болады ғой рокерлерде, и сосын ана кисточкамен мұрт салып қойдым. Енді салып қой дедің ғой сен маған. Ей, нормально вообще, маған ұнайды сенің мұртың. Мені Рональдо қыл, сосын артына стадионды қой. Міне, родной, істеп бердім. Қалай істедің дейсің ба? Е, оңай ғой, брат, қиын, дым қиындығы жоқ, үйрен просто. Менің артыма жынды фон қой, сосын әдеміле. Братан, міне, саған жынды фон қойдым, міне, кәдімгі «Жигули», аны қара, әдеміле дедің ғой енді. Сақалды қойдым, әне, кішкене болса да сенің өзіңнің шашыңнан, природный сақалды кәдімгі. Мені атысып атқандай жаса. Да ты прям офигенный солдат, брат, ты стреляешь как пулемет. Мені орманның ішіне тастап, көзімді дау қылдыр. Орманнан басқа жер таба алмадың ба, брат? Бұл сенің ең соңғы фотоң сияқты ғой. Қасымдағы қызды алып тастап, Нұрболат, өзіңді қойшы. Родной, сені түсіндім. Өзімді қойдым да, қасындағы қызды алдыңа қойдым. Ей, мықты түсіп қалыппыз да. Ал осымен болды, достар. Осы видео жай ғана көңіл үшін жасалған, настроение үшін, кәдімгі поднятие настроения. Сондықтан бұл видео қысқаша болды. Надеюсь, сендер бір күлдіртіп жібердім деген ойдамын енді. Ал осы видеоға лайк басып, каналға тіркеліңдер. Сендермен болған мен, Нұрболат. Давайте, пока пока, чао пау.